Қазақ даласының төсінде аңыз туған. Бұл құлагер, бұл ақан, ал бұл үміт пен өкініштің мәңгілік жыры. Құлагер, атаң тұлпар, анаң сұңқар. Соғып ем семізінде сегіз арқар. Серігім жанымдағы жақсы көрген, күйігің қайран атым қайтсем тарқар. Құлагер, атаң тұлпар, анаң сұңқар. Соғып ем семізінде сегіз арқар. Сен едің жанатымда, қанатымда, табылмас енді маған сендей тұлпар. Құлагер, жас күніңнен тайым едің, солқылдақ тауға біткен қайың едің. Бәйгеге құлагерді қосқанымда, бір тайпа ел бәйгесіне байып едің. Құлагер, жас күніңнен құнанымай, сүйегің еті таза бұланымай. Қасыңнан бөлек жерге жатпаушы едім, айырылып ақан сенен қуардымай. Әкесі құлагердің жастан соқыр, бай-байлап басыңды ұстап ақан от. Қуанған құлагердің өлгеніне молдасы сауысқанның құран оқыр. Аламан басталды, бәйгеде жүректер сыналады. Бірақ жүрек пен қызғаныштың бәйгесінде не жеңеді? Құлагердің шабысы үзілді, қанаты қиылған арман секілді. Күн батты, көлеңке алды арқа жерін, кешкі жел жыбырлатты қусақ көлін. Қоштасып құлагерге күңіренді ақан, қайғыртып қасындағы қалған елін. Құлагер өткеннің емес болашақтың үні, ол ұлттың рухы, құрбан болған ерлік, жазылған тағдыр. Оны оқу тарихты, намысты, қазақтың жанының жырын тану. Бұл біздің оқыған кітабымыз. Ал сен құлагерді оқыдың ба?